Жүйкеңіз жұқармасын десеңіз, шоколад жеңіз. Брюссельде осымен екінші рет шоколад көрмесі ұйымдастырылды. Көпшілікке шоколад салоны деген атпен таныс жәрмеңкеге биыл елдегі кәмпит шығаратын 110 кондитерлік фабрика қатысып жатыр. Бір жылда 10 келі тәтті жейтін бельгиялықтардың назарын аудару үшін кәсіпорындар шоколадтан неше түрлі гүлдер, сөмкелер, аяқ киім мен сәнді көйлектер жасаған. Мысалы, мына бір көйлекке кондитерлер 8 келі шоколад жұмсапты. Ұйымдастырушылар биыл осы тәттіден жасалған киім үлгілерін көруге 40 мыңнан астам адам келеді деп күтіп отыр. Бұл көйлекті жасауға дизайнермен бірге біраз тер төктік. Шоколад еріп кетпес үшін салқын бөлмеде жұмыс істеуге тура келді. Қазір қиындықтың бәрі артта қалды. Есім мұрныңды жаратын мұндай әдемі көйлек киген мен бақыттымын. Бұл өте қызық, керемет жәрмеңке. Бір жыл ішінде кондитерлер шоколадтың өзге түрлерін ойлап тауыпты. Дәмін көріп жатырмыз. Мынадай дағдарыс кезінде жүйке жұқармас үшін шында да тәттіні көбірек жеу керек.